Ақтөбе қаласында тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға баспана беріліп жатыр. Дүние мүлкі бүлініп далада қалған 97 отбасы жаңа пәтерге көшіп үлгерген екен. Ал су басып апатты деп танылған үйлер кезең-кезеңімен сүрілуде. Саяжай аумағындағы тұруға жарамсыз баспаналар ауыр техниканың күшімен бұзылып жатыр. Бұл жұмыстар тұрғындардың келісімімен жасалады. Ал жалғыз үйінен айырылған жұртқа пәтер кілттері табысталуда. Қалада жер үйлер салынып жатқан жоқ, халыққа тек жаңа және екінші нарықтағы көп қабатты үйлерден баспаналар беріледі. Жалпы өңірде бағалау комиссиясы жұмысын әлі аяқтаған жоқ. Сондықтан нақты қанша үйдің апатты екені әзірге белгісіз. Сондай-ақ жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін тұрғындарға өтемақы төленіп жатыр. Бүгінгі таңда 2,5 мың отбасына 9 миллиард теңгеге жуық қаражат берілген. Суға кетті. Ішіне кіріп почти бәрін қалқып жіберді. Ешқандай помощь алған жоқпын. Кімді сұраған жоқ, маған десе орнына үй берсін деді, үй берді. Рахмет акиматқа. Бір комнатты үй берді, қуаныштымын сол.